баршаңызға сәлем достар бүгін сіздермен осында екі түрлі шелпектің рецептісімен бөлісемін біріншісі сүтке иленетін сары шелпек және суға иленген ақ шелпек сары шелпектің қамырын елеуге кірісеміз оған 150 елу грамм жылы сүт 150 елу грамм жылы су жарты шай қасық тұз жарты шай қасық қант және бір шай қасық қопсытқыш қосамыз барлығын жақсылап араластырамыз және 180 сексен грамм жиырма пайыздық қаймақ қосамыз тағы да араластырамыз аз ұнымызды еңгіземіз басында қасықпен осылай араластырамыз қалған ұнды қосқаннан кейін қолмен илеуге кірсеміз. бізде өте жұмсақ қамыр шығады қамырды жақсылап илейміз еу қанғанша дейін илеген нанымызды целлофановый пакетке салып 20 30 минутқа демалдырып қоямыз Қамырымызды июуі қанғаннан кейін оны түсіріп қажетті бөлікке бөлеміз кейбір өңірлерде 9 шелпек пісіреді кейбір жерде жеті осы қамыр 9 шелпекке жетеді сондықтан мен бұл қамырды тоғызға бөлдім енді әр шағын көлшемізді осылай домалақтап жаямыз жайған қамырлардың барлығын матаның немесе сүлгінің бетіне қою керек барлық қамырды жайбағынан кейін қоруға кірсеміз. табада ысып тұрған майымызға нанымызды салып ортасын осылай шанышқының көмегімен майға батырып қоғырамыз. асты қызарғаннан кейін оны аударамыз үстін астына қаратып және тағыда қызарғанша жақсылап қуырып аламыз қалған барлық нанымызды дәл осылай қоғырамыз. Мінеке достар бізде осында өте жұмсақ және өте дәмді сары шелпектер шықты енді суға елейтін, ақ шелпектің нанын елейміз. 250 грамм жана қайнаған ыстық суға жарты шай қасық тұз қосамыз екі ас қасық сұйық май құямыз барлығын жақсылап барластырамыз. 420 грамм ұнымызға аз аздан ыстық суымызды құйып қасықтың көмегімен қамыр елуге кірісеміз сосын қалған суды құйып тағы да қасықпен елейміз қамырымыз шамалы жылы бастаған кезде қолмен илеуге кірсеміз. бізде өте жұмсақ қамыр шығады қамырды целлофаны пакетке салып 20-30 минутқа демалдырып қоямыз осы елеген қамырымыз жеті шелпекке жетеді иеуі қанғаннан кейін дастарханға түсіріп жеті бөлікке бөлеміз әр бөлікті басып күлшелейміз шамалы ұн сеуіп қамырымызды жаюға кірсеміз. осылай домалақтап жұп жұқа етіп жаямыз жайған қамырымызды матаның немесе сүлгінің үстіне қою қажет барлық күлшілерді жайып алғаннан кейін қуыруға кірсеміз. табада асып тұрған майымызға шелпекті салып қуырамыз шанышқының көмегімен шелпектің ортасын осылай майға батыру қажет және де бұл шелпек өте жылдан қуырылады көп қуырсаңыздар қатты болып кетеді сондықтан осылай шамалы сарғыған кезде шелпегіміз дайын болады қалған шелпекті дәл осылай қуырамыз мінекей достар біздің ақ шелпектеріміз дайын болды шелпектеріміз өте жұмсақ және өте дәмді болып шықты осындай шелпектерді дайындауға кеңес етемін шелпектер өте дәмді және өте жұмсақ болып шығады егер де видео рецепт сіздерге ұнаса каналыма тіркеліп қоңырау белгісін басып се деген таңдауды ұмытпаңыздар сонымен қатар басқа да әлеуметтік желіде достарыңызбен бөлісіңіздер